11-chi A sinf o'quvchilari sinf yetakchisi Shakirova Aynor Sobitbek qizi. Встречайте выпускников 11 Б класса, классный руководитель Батханова Айгуль Абисбаевна. Выпускники 11 Б класса, классный руководитель Батханова Айгуль Абисбаевна. И встречайте выпускников 11 Б класса, классный руководитель Леева Галбар Еревна. Да, Цесарь. Встречи выпускников 2020-2021 года стоять смирно. Ата-аналар қойыңыз, қазіріңіз ата-аналар. Алдарыңызда
құрметті оқушыларымыз, мен бүгін сендерді көріп қуанып тұрмын. Мұнда сендердің ата-аналарың сендер үшін келіп қуанып тұр. Сендердің есейгендеріне, сендердің балалықтарың барлығы осы мектепте қалатындығына және сонымен қатар үлкен азамат қатарына қосып жатқандарың құтты болсын. Уважаемые ребята, поздравляю я вас с сегодняшним днем, с окончанием учебного года. Желаю вам здоровья, счастья, успехов. Конечно, обязательно мы желаем всем добрый путь. Қымбатты жас түлектер, мен сіздерге тілеймін. Ақжол, ақжол, ақжол. Жалынды жүректермен, отты жүректермен, сағынышты жүректермен сіздерді күтетіндігін тағы да хабарлағым келеді. Қымбатты ата-аналар, сіздердің балаларыңыз біз үшін тек қана іштарымен қуантқанын айтқым келеді. Сіздерге мектептің атынан, өзімнің атымнан, ұжымның атынан алғысымды білдіремін. Бір қошемет жасайықшы ата-аналарымыз үшін. Тамаша. Енді мектептің ішінде білесіздер, жүрегі мұғалім демекші, кішкене болсын бір статистикаға тоқталып кетейін. Біздің мектебімізде 112 мұғалім жұмыс атқарады. Оның 38-і зерттеуші, 21-і сарапшы, 18-і модератор. Және сонымен қатар жас мамандар бізде 37-сі санатсыз болып есептеледі. Яғни біздің сапалық құрамымыз 53. Олай болатын болса, біздің мұғалімдердің қандай жетістіктері бар дейсіздер? Олардың халықаралық деңгейде, республикалық деңгейде, қалалық деңгейде олардың жетістіктері өте көп. Енді соны атап кететін болсам, Абдиев Таңатаң, шығармашыл химик, 2021 жыл қалалық байқаудан 3-ші орын алды. Бір қошемет. Және сонымен қатар Абдиев Таңатар, үздік педагог, маман мақтанышы 1-ші дәрежелі дипломмен марапатталды. Садыкова Бибайша білім беру ісінің үздік педагогы 2020 жылы республикалық байқау 1-ші дәрежелі дипломмен марапатталды. Қазір осы сәтті пайдалана отырып 11-ші А сыныбының жетекшісі және сонымен қатар біздің мектебімізге көптеген жетістіктермен осында көрсетілген мақтаныштарын алдарыңызда марапат жасауға рұқсат етіңіздер. Садыкова Бибайша Нариковна, ортаға шақырамыз. Қасым Жомарт Кемелов. Қазақстан Республикасының білім және ғылым саласының дамуына қосқан үлесі үшін алтын төс белгісімен марапатталады. Және сонымен қатар өздеріңіз білесіздер, ең білікті, тәжірибесі зор, озық тәжірибелі қалаға, республикаға өзінің тәжірибесімен танымал болып жүрген ұстазымыз біздің ұлы ұстаз, ұлы тұлға деп айтсақ та жарасатын біздің мұғаліміміз. Осы біздің қалалық ғылыми әдістемелік орталықтан арнайы тәжірибесін таратқан үшін мадақтамамен марапатталады. Директоры Медетбекова Меруерт Асқарбековнадан. Көп екендігін ескерте отырып, Исмаилова Жадыра Орынбековна ғылыми әдістемелік орталықтың басқармасының атынан марапатталады. Озық авторлық тәжірибесі үшін және арғарай тамаша авторлық кітаптың авторы, яғни генетика туралы зерттеген біздің ұстазымыз, ұлы тұлғамыз Жәмила Тастемирқызы марапатталады. Дәл осы мәтінде қалалық онлайн семинарда озық тәжірибесімен бөліскен үшін география пәнінің мұғалімі Султанова Күләш Азамадиновна марапатталады. Біздің мектебіміздің ұлы ұстазы, өзінің география пәнін сүйіспеншілікке
алған нағыз мықты мұғалім тәжірибесі, сонымен қатар тренерлік бұл кісінің дағдысымен біздің мектебімізден қаншама ұстаздарымыз тәлім алып жүргендігін мақтанышпен айтқым келеді. Келесі мадақтама Азимова Шайра Сидуалиевна, физика пәнінің мұғалімі. Әдістемелік бірлестік жетекшісі озық тәжірибесімен бөліскен үшін қалалық онлайн семинарда жақсы сабақ өткен үшін құттықтаймыз. Келесі мадақтама Сағындықова Майра Мұхамедшаевна, бастауыш сынып мұғалімі. Қалалық онлайн семинарда озық тәжірибе көрсеткен үшін марапатталып, қошемет жасайық. Және сонымен қатар бастауыш сынып мұғалімі дәл осы мәтінде Жұбаева Айгүл Дауылбаевна марапатталады. Ағылшын пәнінің мұғалімі Кленова Шолпан Тұрсынбаевна құттықталады. Озық тәжірибесімен бөліскен үшін. Енді осы жерде тағы да біздің салауатты өмір салтын сақтауға үлес қосып отырған және сонымен қатар биылғы таңда білім ғылым министрлігінің тарапынан ұлттық лига ұйымдастырылып оқушылар арасында және сонымен қатар қала әкімінің де осындай жас ұрпаққа арналған жарыстар ұйымдастырылды.
Мириш.